Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз сіздермен шелкографияға арналған трафарет жасайтын боламыз. Ол үшін бізге дәл осы қолымдағыдай рама қажет болады. Рамаға текстильге арналған сетка тартылған болып келеді. Қалаған формаңызды алсаңыз болады. Екінші бізге керек эмульсия. Үшінші ракель немесе шпатель. Төртінші бізге кез келген пленкаға шығарылған біздің суретіміз керек болады. Пленкаға шығарылған сурет міндетті түрде қап-қара түсті болу қажет. Эмульсия бұл өте светочувствительный болып келетін болғандықтан біздер күн сәулесі тіке түспейтін және жарық өшірілген бөлмеде жасайтын боламыз. Демек, бастайық. Бізде осы рамамызға эмульсия жағу барысында 45 градус немесе горизонталь бағытта жатқызып қойып жасасақ болады. Шпательді ұстаған кезде тігінен емес, кішкене 45 градуста жанға қаратып сырғытатын боламыз. Бұл бізге эмульсиямыздың бір тегіс немесе орташа қалыңдықта жағылуына көмектеседі. Енді бізге эмульсиямызды аламыз және де осылай жақсы мөлшерде құйып аламыз. Қорықпай жақсы мөлшерде құя беріңіздер, себебі кейін біздер оны қайтадан жинап аламыз. Бірінші слой жаққан кезде бізге қатты маңызды емес, барлық жеріне жағылу, себебі біздер екі бетіне де бұның жағатын боламыз. Енді біздер екінші бетіне эмульсия жағатын боламыз. Жаңа мен айтып өткенімдей, біріншісіне тегіс жағылуы қатты аса маңызды емес дегенім, екінші бетіне қазір жағып біз тегіс деген кезде ол барлық жеріне тиетін болады. Егер сіздерде де дәл осылай бір тегіс жағылмай қалса, оны уайымдамасаңыздар болады. Кейде егер эмульсия көп болып кеткен жағдайда, бізге барлық жерімізге жеткізу үшін біздер кейде эмульсияны көбірек жағамыз. Ол жағдайда біздер кішкене шпательді қалыңырақ жағылып кеткен жеріне тікесінен ұстап отырып, біз эмульсияны кішкене жинап аламыз. Эмульсия не үшін бізге орташа қалыңдықта жағылу керек? Себебі бізге қатты жұқа болып кетсе де, біздің эмульсиямыз ертең персонажымызды біздер тушқа жуу арқылы шығарған кезде, ол кезде бізде артық сызық, өзіміздің керек сызықтан артық жуылып кетуі мүмкін. Барынша осылай тегістеп, енді кейде қалыңырақ жері кездессе ештеңе етпейді. Бірақ барынша тегіс етіп жағуға тырысамыз. Барлық шетіне жағуға тырысыңыздар, себебі ертең бізде бояу краскамен жұмыс жасаған кезде ол футболкамызды құртып алуымыз мүмкін. Мінекей, біздің эмульсия жағылған рамамыз дайын болды. Енді бұны кебуі үшін осындай қараңғы шкафқа кемінде кебуі үшін 4-4,5 сағаттай қойып қоямыз. Қараңғы жерге қойып кептіру ол бізде бірінші тәсіл болып табылады. Екінші тәсіл бізде дәл осы видеодағыдай қарапайым үйдегі бар фенмен кептіру тәсілі. Бұл кезде бізде фенді бір жерге ұстап тұрмай, жылжыту арқылы екі бетін ауыстыра отырып кептіретін боламыз. Екі жағдайда да кептірсеңіз де бұның качествосына әсер етпейді. Сондықтан егер феніңіз жоқ болса, қараңғы жерге кемінде 4-4,5 сағат қойып алуыңызға болады. Біз осы эмульсиямыздың кепкендігін қолымызбен ұстау арқылы біле аламыз. Біздің дайындап алған рамамызға енді осындай таңдап алған персонажымызды скотчтың көмегімен 4 жағынан жабыстырып қоятын боламыз. Бұл бізге персонажымыздың жылжып кетпеуіне көмектеседі. 4 жағынан жабыстырып алған персонажымызды осылай кез келген рамамыз сиятын коробкеге орналастырамыз. Біз персонажымызды рамамызға жабыстырып алғаннан кейін дәл осылай жарықтандыру әдісін жасайтын боламыз. Жарықтандыру әдісін біздер 1 сағат немесе 1 сағат 10 минутқа 60 қуаттық жарықтың астына қоятын боламыз. Біз трафаретімізді 1 сағат жарықтандырып алғаннан кейін дәл осылай душтың көмегімен жуып алатын боламыз. Судың температурасы орташа, яғни жылы болу қажет. Астына тәзік қойып қойсаңыздар болады, себебі эмульсия бізде химиялық зат болғандықтан, кейін балдарыңыз өздеріңіз шомылатын болғандықтан аламыздағыны бұны унитазға төгіп тастаймыз, суын яғни. Сондықтан да жылы температурада осылай персонажымыз толық шыққанша жуып аламыз душтың астында.
біздің персонажымыз дәл осылай анық болып шығу қажет. Біздер кешегі жасаған трафаретіміздегі суретті бүгін футболкаға көшіреміз. Ол үшін бізге красканың біршама бөлшегін алып, дәл осылай трафаретіміздің ішіне құямыз. Осылай құйып болғаннан кейін шпателімізді алып 45 градуста екінші қолымызбен фиксировать ете отырып жағып шығамыз. Бұл жерде шпательді қатты басудың қажеті жоқ, жай ғана красканы жағып шықсаңыз жеткілікті. Егер өзіңізге сенімсіз болсаңыз 2-3 қайтара жағып шығыңыз. Персонажымыз дәл осылай шыққаннан кейін біздер трафаретіміздегі красканы шпательмен жинап алып, барлығын тюбикке қайтадан салып қоямыз. Трафаретімізді біз қолданып болғаннан кейін сразу жуып қоюымыз қажет. Себебі біздің сеткамыздың тесік жерлерін бәрін бітеп қалуы мүмкін. Келесі әрекетіміз, біз фенді алып 1 минуттай осы футболканың үстінен кептіріп аламыз. Краскамыз жақсы кепкенін біз қолымызбен тексереміз. Біз фенімізбен кептіріп алғаннан кейін енді өтекпен үтіктейтін боламыз. Ол үшін бізге ақ парағымызды суретіміздің үстіне қойып 150 градуста 2 минуттай үтіктеп аламыз. 150 градус дегеніміз бізде 2 мен 3-тің аралығы. Үтіктеу бізге жуғанда кетпеу үшін қажет болады.